Ахмола облысының щучинск қаласында блок контейнер түріндегі гаражда өрт болып іште тұрған газель маркалы алты көлік жанып кетті өрт таңғы сағат 8-дер шамасында басталған қызыл жалын бір сағат 10 минутта сөндірілді өрттің жалпы ауданы 300 шаршы метрге жуықтайды тілсіз жаумен күреске төрт арнай техникамен 20 адам жұмылдырылды қазір өрттің шығу себебі анықталып шығын көлемі есептеліп жатыр